Баспанаға мұқтаж отбасыларға қолдау көрсету тұңғыш президенттің бес әлеметтік бастамасында көтерілген тапсырмалардың бірі. Осы мақсатта елімізде 7-20-25 бағдарламасы әзірленгені мәлім. Қазақстандықтардың пәтер алу мүмкіндігін кеңейтуді көздеген бұл бастама астықты өңірде белсенді жүзеге асырылуда. Өңірде жеңілдетілген ипотекалық несие алған азаматтардың саны қанша? Бағдарламаға қандай өзгерістер енгізілді? Тілшіміз тарқатсын. Остан бір жарым жыл бұрын бастау алған бағдарлама халық арасында тиімділігін көрсетуде. Қаржыгерлердің мәліметінше бүгінде біздің облыста жалпы сомасы 75 миллиард теңгені құрайтын 991 өтінім қабылданды. Оның ішінде 644 ипотекалық өтінім мақұлданды. Бұл ақшаға шаққанда 4 миллиард 800 миллион теңге. Осы көрсеткіш бойынша Қостанай өңірі республикада 5-ші орынға жайғасқан. Сатып алатын тұрғын үйдің бастапқы нарықтан бол тиіс. Ол дегеніміз жаңадан салынған, іске қосылған үйлерден алынатын тұрғын үй баспана. Біздің өңір үшін ең жоғарғы тұрғын үйдің ең жоғарғы құны 15 миллион теңге болуы тиіс. Ал бағдарламаның шарттарына тоқталар болсақ, ол 7% мөлшерлемемен бастапқы жарна 20%, несие мерзімі 25 жылға дейін қарастырылған. Мұндағы негізгі қағида мөлшерлеменің көбейтілмеуі, яғни қарызды беруде, қызмет көрсетуде ешқандай комиссия алынбайды. Басы талап баспана алуға ниетті азаматтардың төлем қабілеті ескеріледі. Өткен жылдың маусым айында жаңағы бастапқы жарнаны 20%-дан жоғарылатқандығы ол халық үшін жақсы қолдау деп ойлаймыз. Өйткені егер қолында ақша болса, молырақ 20% ғана емес, одан да молырақ тапсырып банкке өзінің шарттарын жеңілдетуге болады. Банк қарыз бергені үшін және қызметке көрсеткені үшін қарыз алушыдан ешқандай да комиссия алмайды. Бұрын соңды бұндай шарттар басқа ипотекалық өнімдерде болып көрген емес. Және тағы да айта кететін болсақ, ол осы негізгі шарттарына тоқталатын болсақ, біріншіден жаңағы өтініш берген күні қарыз алушы Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Қазақстан Республикасы территориясында өз меншігінде тұрғын үйі болмау керек. Елбасы тапсырмасына сәйкес 7-20-25 бағдарламасы арқылы баспаналуға ынталы азаматтардың алғашқы жарнасын арзандату үшін тұрғын үй сертификаттары әзірленген болатын. Бұл қарыз ақша еш өсімсіз 15 жылға беріледі. Жаңа жеңілдік бюджеттік қызметкерлерге арналған. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен аймақта 50-ге жуық отбасыға пәтер құнының бастапқы жарнасын субсидиялау бойынша қолдау көрсетілген. Динара Барсақбаева, Арман Шалабаев, Қостанай арнасы.